Міне айналаны күміс нұрымен көмкеріп, күн көтеріліп келеді. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Армысыздар, ардақты ағайын. Жанымызды жағымды жаңалығымен жадыратқан ақпараттық танымды қайырлы таң сазды бағдарламасы сіздердің назарларыңызда. Бүгін сәрсенбі, ақпанның 18-і. Бүгінгі хабарымызда көздер баған қолөнер бұйымдарының жәрменкесіне қатысып, рухты оятып, сананы сергіткен күй сырына қанығып, наурыз жыр ақындар мүшәйрасына келіп түскен ақындар жырларымен тансаласыдар. Қайырлы таң, қазақ елі. Ал енді өткен уақыт керуеніне көз салып, 18-ші ақпанның маңызды оқиғаларына мән берсек. Ольга, 1993 жылы 18-ші ақпанда Шымкент қаласының орталық көшелерінің біріне белгілі ғалым, этнограф, фольклоршы Әубәкір Диваевтың есімі берілді. Ал 2009 жылы Астанада Қазақстан Республикасының ақпараттандыру және байланыс агенттігінің бейне порталының таныстырылымы өткен екен. Міне 18-ші ақпан осындай мәдени оқиғалармен ажарланыпты. Өте жақсы, құрметті көрермендер, білім және мәдениет арнасы алда келе жатқан күллі түркі жұртының асыл қазынасы, ұлыстың ұлы мерекесі, Наурыз мейрамын ұлықтап, оны лайықты атап өтуді насихаттау мақсатында Наурыз жыр ақындар мүшәйрасын өткізуді жоспарлап отыр. Ақпан айының басынан ақындарымыздың Наурызға арнаған өлеңдерін қабылдау жүріп жатыр. Ұлттық әдет ғұрып сал дәстүрімізді ардақтап, ұлыстың ұлы мерекесі Наурызды ұлықтап жыр бәйгесіне қосылудың сәтін жіберіп алмаңыздар. Өлеңдеріңізді білім және мәдениет телеарнасының www.mtv.kz сайтына немесе Наурыз жыр 2015 mail.ru электронды поштамызға жолдауларыңызды өтінеміз. Ал енді шабытты шалықтап сөзден жыр өретін ақындарымызға сәттілік тілейміз. Жеңімпаз ақындар 22-ші Наурыз қарсаңында арнамыздың арнайы сыйлығымен марапатталады. Құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды одан әрі қарай жан жадыратар әсем әнмен жалғастырамыз. Өзіңде ең алғашқы жарық көрмедің.
Ерлан, білім және мәдениет арнасы ұйымдастырып отырған Наурызшыр ақындар мүшайрасына қатысуға тілек білдірген ақындардан әз Наурызды ұлықтаған өлеңдер редакциямыздың сайтына келіп түсіп жатыр екен. Шығыс халықтарының асыл мұрасы, ұлыстың ұлы мерекесі Наурызды өз деңгейінде насихаттауға атсалысқан ақындарымызға сәттілік тілегендеше. Ерлан, редакциямыздың қоржына келіп түскен ақындардың есімін біз осы идеяның авторы әріптесіміз Нұрболат Абайұлынан біле аламыз. Нұрекен, біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз, Нұрекен. Қайырлы таң. Нұрболат, жалпы кез келген бастаманы бастау үшін себеп болу керек. Сонда Наурызшыр ақындар мүшайрасын бастауға не себеп болды? Осы ой қалай туындады? Жалпы бізде екі ұлық мереке болса, оның біреуі біздің тәуелсіздік мерекесі, екіншісі осы ұлыстың ұлы мерекесі Наурызды. Бірақ екеуі де лайықты деңгейде аталып өтіліп келе жатқан жоқ осыған дейін. Бұны мен ғана емес, жалпы осы руханият саласында жүрген азаматтардың көпшілігі айтуда. Мәселен, тәуелсіздік мерекесі жаңа жылдың қалқасында қалып қалады. 1-желтоқсаннан бастап шыршаларды шағып тастаймыз да, сонымен тәуелсіздік мерекесі солай қалады. Ал енді мына біздің Наурыз мерекесі болса, 22 Наурыздан ары қарай сонау мамырға дейін мамырлатып кетеді. Бір көз жететін мереке сияқты ғана да. Негізінде бұл рухани салаға көбірек мән беру керек. Сол себепті де осы Наурызшыр мүшайрасын ұйымдастырып, кішкене де болса танышыдай бір үлес қосуды мақсат еткенбіз. Демек, мүшайраға ақындардан өлеңдер түсіп жатыр. Түсіп жатыр, білгенге отырғаны қай аймақтың ақындары белсенді? Әзірге орталық Қазақстан, осы Алматы қаласы, және Астанадан, ақындардан жақсы өлеңдер келіп жатыр. Сарапшылардың көңілінен шығып жатқан болар енді? Енді ең алғаш болып осы бастамаға үн қосқан орталық Қазақстан Қарағандының жанындағы Приозерск қаласынан Нұрғали Қарабектегі деген ақын ағамыз, өзі осы Приозерск Вестнигі деген газетінде журналист екен, ол кісі де 30 жылдан аса. Жалпы славян халықтары көп тұратын қалада осы бір мемлекеттік ұлтшандылық бағытта жұмыстар жасап жүрген азамат сол кісіден өлеңге келіп түсті. Алғашқы ақының өлеңін бүгін береміз. Бәрекелді. Ендеше сол өлеңді, сол сюжетті бірге тамашалайық. Келді. Бірге көрейік. Білім және мәдениет арнасы қайырлы таң бағдарламасы жариялаған Наурызшыр мүшайрасына еліміздің әр аймағынан ақындардан ұлыстың ұлы күнін жырға қосқан өлеңдер келіп түсуде. Алғашқы болып өлеңін жолдап, бастамамыздың өте дұрыс екеніне азаматтық пікірін білдірген Қарағанды облысы Приозерск қаласынан Нұрғали Қарабектегі. Нұрғали Қарабектегі аталмыш қаладағы орыс қазақ тілінде жарық көретін Приозерск Вестнигі газетінің журналисі. Басылым беттерінде өткір мәселелер көтеріп жүрген азамат қолы қалт еткенде шабытына қамшы басып, рухани әлемімізге де зор үлес қосуда. Ендеше ақынның Наурызды ұлықтаған өлеңіне зейін қоялық. Наурызда жаңарады бар әлем, керемет бұл жаратылыс не деген, жердің жүзі тазарады күніден, шын тілеген арлады бәледен. Керемет бұл не деген? Наурыздың самал желі өпкенде, сонау көктен күн шуағын төккенде, қаз үйректер тізбектеліп жеткенде, жатсаң аунап, рақатау бөктерді. Бауырсақтың иісі мұрын жарады, әсем әуім барлапқа тарады, әзілдере жарасады, бәрінің ғашық жандар қолтықтасып барады, ашылғасын жаңа өмір параға. Келін түсу, қыз ұзату, бесік той, бөбектердің тұсауында кесіп қой, көк бар бәйге болатыны белгілі, жарап тұрған атың болса қосып қой. Анау жерде қызып жатыр күресің, мықты болсаң теңгені де ілесің, өзің болсаң осы думан ішінде Наурыздың мағынасын білесің. Жұрттың бәрі бүгін сондай көңілді, ақындардан жыр маржаны төгілді, басталған той қазір осы алаңда жыл бойына жалғасардай көрінді. Қандай керемет, студиямызға көктем келіп қоныс тепкенде әсер етті ғой. Кім біледі, мүмкін дәл осы жобаның арқасында жаңа керемет ақындардың есімдері жарқ етіп шығады. Жалпы осы жобаға жұмыстарды қабылдау қай кезге дейін жалғасады?
Біз енді сол наурыздың 15-ден қабылдаймыз, 22-сінде осы студияда жеңімпаз ақындарға сый-сияпаттарын, марапаттарын тапсыратын боламыз. Мүшәйраға жырды қабылдағанда сіздер ақындардың жас ерекшелігіне мән бересіздер ме, әлде ол маңызды емес баса? Жоқ, жалпы қаттанып өзі өлең жаза бастаған. Мысалы, бізде анау Жамбыл деген ақын ініміз бар ғой, 3-1 класынан өлең жазған. Сол сияқты наурызға 5 шумақ, 3 шумақ өлең арнаса да жас ерекшелігіне ешқандай шек қойылмайды бұл жерде. Өлеңге таласы бар кез келген қазақ мүшәйраға қатысса болады екен ғой, демек. Абай атамыз айтқандай дәл солай. Бәрекелді. Ендеше ұлтымыздың ұлы дәстүрін ұлықтаған ақындарымызға шабыт тілейміз. Құрметті көрермендер, біз хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Ольга, баланың бойындағы өнерге деген құштарлық мектепте дамиды дегенге қалай қарайсың? Сөзіңнің жаны бар. Өйткені құштарлықты оятатын да, оны жетілдірілетін де ұстаз. Мысалы, мұғалімнің мектептің оқу ісіне ықпалын Ахмет Байтұрсынұлы, мұғалім қандай болса, мектепте сондай болады деп бағалаған екен. Ерлан, Алматы облыстық Ибрагим Нұсыпбаев атындағы мектеп-интернатында оқитын 360 баланың 200-ден астамы ән салады десем, артық айтқандық болмас. Өйткені ол мектепте Татарстан және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қайраткері, ұлағатты ұстаз Ғалымжан Тәмендәрова ағамыз сабақ береді. Бүгін Ибрагим Нұсыпбаев атындағы мектептің ұстазы, татар халқының Сарман Бұлбұл ансамблінің жетекшісі, Татарстан мен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Ғалымжан Тәмендәров ағамызды студиямызға арнайы шақырып отырмыз. Қайырлы таң, Ғалымжан аға. Қош келдіңіз аға студиямызға. Жаңағы 45 жыл қызмет еткен мектебіңізге қайтадан оралсақ, жалпы сіз ол жерде Нұрғиса Тілендей, Бақжан Байқадамов, Ибрагим Нұсыпбаев ағаларыңыздан кейін оқыған жер. Енді осы ағаларымыздан кейін сіз мектепте хордың хормейстері болдыңыз. Жалпы хор баланың денсаулығына, өміріне қаншалықты әсер етеді? Бір заманда Ибрагим аға білен біз енді хор білен концертлер шыққанда, сонда біз Анатолий Васильевич Молотов деген атақты хормейстерін білесіз қой, ол бізді критика жасап, ой, балаларыңыз салай, балай, балаларыңыз дауысты айғай сала деп. Сонасын бір талай уақыт өткеш өзі келіп елінің алдында, Ибрагим Нұсыпбаевич, кешіріңіз, қателік, вот сол жұмысыңыз солай бастаңыз деп өзі рұқсат берген Анатолий Васильевич Молотовтың өзі. Неге дейсің, біз ағамыз білем, мен ағадан да соны еттім, балаларының ән айтқанда халық шәріне білем, Алла тағала берген дауысы білем айту керек. Бірақ енді оғанда тағы бір секреттері бар, ана әлігі өте айғай салғанда оны біраз жөнге кетіреміз. Бірақ өз дауысы білін айтып, өз мынау әлігі кеңірдектеміз, неше түрлі нелер бар, дықателіне дейміз орыз. Сол сынаған байланысты, мен бір талайта уақытта келгенде, қарайым балаларым, Аллаға шүкір, біреуді асма білін ауырған жоқ. Сол өте пайдалы екен. Сол туралы мен бір 2008 жылы мені мастер-класс даже бүкіл мынау Союз заманында болған педиатрлар, сонда мен ашық сабақ бергенмін мынау Алатау санаториясында. Сонда мен айтқанмын, сонда бүкіл врачтар айтты, мынау жұмысыңыз дұрыс, сосын жұмысыңыз жасай беріңіз. Давай диссертация защитем дедім. Қандай диссертация? Мен же врач емес қой за диссертация. Аға, сіз қазақтың әйгілі әншісі Мәдина Ералиеваға баян тарту үйреткен екенсіз ғой. Дұрыс. Осы туралы бір айтып беріңізші бізге. Мәдина мәрхұм мынау Жимпиде оқыды ғой. Иә. Жимпидесін практикада менде өтті, мектепте музыка жағында. Практикадан соң жұмысқа алынды. Сабақ, ән күйден сабақ беріп. Содан бір талайдан соң енді филармонияға неге барып жұмыс, әнші ретінде и конкурсқа бір уақытына қатысады. Кеш білен қарасам, бұлай настроениесі жоқ. Жалап, аға, мен конкурсқа қатысу керегі, концертмейстерларым келмей қалды, білмей манда не болғанын. Проблем жоқ, давай мен онем. Сонда сахнаға АХБК-ға қатыстық. Сонда мына почетный ағаларымыз Серкей Баев болды, марқұм ағамыз, Бибігүл апамыз сонда ән айтты. Сонда Мәдинеге шыға сахнаның алдында енді басынан көңілі бұзылып кеткенде дауысы да жоқ еді, айналайын, мына сенің қазір звездный час деп орыста елесің, шығасың дұрысты, бұл е болмайсың,
дұрысты да. Насарай есін көтеріп, бұлай әлемі кейінген. Егі көплет, қазақтың бір әлін айтқанды, бір уақытты халық күліп, залда шум. Ой, бай, опырмай, мен ойлап қалдым, бір сөзі қате болым, немене деп. Абылай айтса қарасақ, оңға қарасақ, мұна жақтан бір бала, кішкентай 2,5 жастағы мамасы жіберген, ана ұнаған әні, Мәдина әні. Сол гүл берген, қал деген. Гүл қолын шашылып, таралып, ол дөрт аяқтап, сахнаға жіберген. Деген баланы көріп, қолына алып, сонда Мәдина, мұны ойында бисқа шақырды, екі рет сол әнді айтты. Сондай болды. Бәрекелді. Енді менің 50 жасым ол қатысты. Сонда ол айтқан сөзі болды. Сонда айтпайша болмай. Концертке келді де, мен ағаның шәкіртімі деп, менде записте тұра ол әрі. Бұны нотын алып, менің бір әнімі, ағалар деген. Бұны Құрманғазы оркестр білен, бірімі, не, репетиция жасамай, соды, ойнап, айтып берді әнді. Ол енді бұл талантқа байланыс, адамның таланты. Талантқа және де ұстазға байланысты. Шәкірті осылайша шамықтандыру, тек қана нағыз ұстаздың қолынан келетін дүние. Аға, сіз Алатау балалар санаториясында өкпесі жиі ауыратын балалармен жаттығады екенсіз. Наука, научный жұмыс. Ән салдырасыз сол сияқты. Жалпы осының нәтижесі қаншалықты? 21 күн демалады. Сол 21 күнде менде екі мәселе мен жасап. Бір жағынан мына президентіміз айтқан тіл жағы мәселе. Ну что, Гриха Тай, қазақтың балалары бүкіл облыстан келе, көбісі қазақша сөйлемей. Айтқанша болсасаң, ой, аға, не керек деп енді, айналайын, қазақшың ғой. Менің мәселе, мына 5-6 әнді үйренсе, әрбірінде куплетті, мынау словарный запастай. Ол бір жағына файдалы. Екінші жағынан мен оларға упражнение көрсетем. Енді аны мен қазір мында көрсетем. Аның именно әнге байланыс, неге сол упражнениені дәрі, дыхательный деймін. Ішек білен байланыс, кеңірдек білен дауыс, соларды көрсетем. 10 минуттық сол. Менің балалар, от ауырмын десеңіз, мен сізде енді мұның әлі лечетін фактор деп профилактика. Профилактика ең бірінші сол ғой. Ауырыны түзету, 20 күнде кім түзетілені бірді жасайым. Амына профилактика жасау үшін, балда сонды упражнение жасасаңыздар, Аллаға шүкір ауырмайсыз. Гаранде берімді балларда сол. Бірақ ол ойын білен сірязын, не аны үшін бір спортивный залда көрсету керек. Баллар білен мен баян тартып, гармон кішкендай гармон білен, дала бойынша жүрейм. Балар секіреміз, ән айтап сол. Ашық дауыс білен, неше түрлі упражнениелерді көрсетім, дыхательный нелерге байланыз. Мысалы, мені лайтамыз ғой бұны. Дейміз, да? Сол шек, шек. Әдебер бұны, можна бұлай дауысын, шек істемей. Амында, көрдің, шек істеді. Сол дауысын бірге, диафрагманы... Қимылату керек. Да. Сондақтау, күш сала, бұлай айтқанда массаж дыхательный путей дейді. Вот сол мәселе. Үлкен, мен Америка не открываю, ол бәрі белгілі, бірақ аның бұдан бір өтінің не занимайтысы. Дегенмен сонда бір әннің бір емделуге бір септігі болып тұр ғой, аға, солай ғой? Дұры, болды. Енді әндердің өзіне де байланыс еші. Мынау әлігі мысалы қазір енді шынын айтқанда көп современный ритмға байланыс кетті, бірақ ұстаздық композиторлар қазір бірім сырам жоқ. Ол бірінші бізді Ибрагим аға болды. Енді мен Ибрагим ағаның шәкірті деп өлемін де. Ибрагим аға заманда мен ән жазғаным жоқ. Ұялғанымдан. Кейін, мұнау кім бар бі? Исағолова. Ағайша деген, профессор мұнау жемпенің. Ей, сен сонша жұмыс істедің, неге бір ән жазбайсым деп. Ой, қалай дейді, жас давай. Сонда екі отыр бір әнші қарай. Сонан кейін, мұнау Туман Бай ағамызға келіп, Мұзафар ағамызға екі өлі, сол бірінші сөздерін жазып, әндерінің кендіктерін шешкен сол адамдар. Бәрекелді аға. Биылғы жыл, 2015 жыл, Қазақстан Халықтар Ассамблеясының жыл болып белгіленді ғой. Осы ассамблеяның жұмысына қалай баға бересіз өзіңіз? Ассамблея бірінші бізді құрылды. Қазір сонан қарап, Ресейді, басқа ұлттарда неде жасып жатыр ғой, Өзбекистанда, Таджикстанда бәрі. Енді мен ойлайым, бұл үлкен мәселе, неге десең, мұнау енді дүнжа деген өзіңіз білесіз. 130, бізде екі ұлттықтыра, 132 деген неші түрлі ой болады да. Сонықта әр адам өзінсе. Соның бәрін басы құсы, сосы ассамблея мен ойлайым, сосы жұмысын арығай тағы да жоғары көтеріп,
жақсылап жасап. Міне бейіл бізге, міне кей, мен айтасым келе, мұны татар башқарт мәдениет орталығына бір жақсы не келді, мұны Рашид деген Гизатолин өзінің офисін беріп, екі таж жартысын беріп бізге, сонда біз қазір басладық жұмысты. Енді Алла берсе, мұна өзіңізді білесі Мұса Жәлелінің туған күні 15-інде бола. Біз сол бірінде жасаймыз, соның атап отамыз, 70 жылық тойын. Аға, енді соғыстың 70 жылдығы деп айтып отырсыз. Да. Осы соғыстың 70 жылдығына байланысты сіздің ән жинағыңыз қайтадан өңделіп шығады. Сіз бұл ән жинағыңызды бүгін біздің студиямызға ала келдіңіз. Сол жайында біраз айтып өтсеңіз. Мынау енді 65 жылдыққа мен шығарған едім сол ән жинағымды. Мынау енді 5 жылдың арасында талай халық ағаларымыз кетіп қалды. Мына жағында мына мысалы, өтірі адамдар. А бұл жағында мысалы шыққан мына енді одан жерден кеткен адамдар, енді атақлы адамдар бәрі сол. Енді міне, мен мына жаққа жинесім келе, мына сосы жақтан енді 5 жыл арасында жартысынан көбісі кетіп қалды уже. Жаңадан әлі тірі ағаларымыз бар, мынау даже 1-2 ағаларымыз, 100-ге келген адамдарымыз бар Алматыда тұрады. Соларының суретін шығарып, сол нелерін тойын біз ойлаймыз енді сол апрельге табан тойларын тойлаймыз деп шақырып, анау біздің неге мәдениет орталығына бірге тойлы бәріміз. Сіз бүгін біздің студиямызға баянды алып келгенсіз. Енді көрермендерімізге сазды сәлем жолдамақ ниетіңіз бар шығар. Алтай жайық арасы, жарты әлемде даласы, ол бізді Қазақстан, ол біздің Қазақстан. Ана біздей тілеуа, отан біздің біреуа, ол біздің Қазақстан, ол біздің Қазақстан. Бізді біреуі, ол бізді Қазақстан, ол бізді Қазақстан, Қазақстан. Әй, бәрекелді аға. Студиямызға уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Жаңа өзіңіз кітаптан көрсеткен ағаларыңыз сияқты жасыңыз 100-ге жете берсін. Балаларды оқытып, ұстаздық етуден жалықпай жүре беріңіз деген тілек білдіреміз. Сіздерге де аман есен болыңыз. Құрметті көрермендер, біз хабарымызды әріптесіміз Меруерт Жақыпованың сюжетімен ары қарай жалғастырамыз. Абай өзінің күйге арналған бір өлеңінде ақылдының сөзіндей ойлы күйді тыңдағанда көңілдің әсер бар деген екен. Жалпы күй атаулы тыңдаған жанды ең алдымен өзінің әуендік дыбыстық тілімен баурайды. Осындай өзгеше әуенімен тыңдармандарды тәнтеткен белгілі күйші сазгер Секен Тұрысбековтың жуырда жарық көрген Мәңгілік ел деп аталатын туындысы. Сондықтан мысалы мен енді сонау Алтайдан мысалы Атырауға дейінгі аралықты, мынау үлкен диапазон, мынау кеңістікті құстың қанаты талатын, тұлпардың тұяғы тозатын деп жатамыз ба? Ұланғайыр, байтақ елімізді мәңгілік ел деп, бұл енді біздің Құдайдан тілеуіміз енді. Құдай тыныштық берсін елімізге, мәңгілік қыла көр деген сияқты. Елбасының жолдауы да өте бір жөнді, орынды жағдай, халқына бір рух беретіндей, күш жігер беретіндей жағдай. Осындай бір қайсар отаным деп туатын ұлдар, ұрпақ үшін жағдай. Мәңгілік ел ол біздің тілеуіміз. Сондықтан жағдай, арғы беттегі жағдай, Алтайдан Атырауға дейінгі аралықты мен қамтуға тырыстым. Аталмыш күй ырғағы тыңдаушыға жағымды, домбыра шектерінен төгілген жаңа туынды адам жанына рухани серпіліс, рухты сезім сыйлайды. Мысалы, жоғары жақтарында, сол Алтай жақтарында, шығыс жағымызда, төменгі саға жағы біздің Атырау.
күйдің мекені отаны біздің Атыраудың жаңағы дауылпаз күйлердің нақысты күйлердің сәулесін түсіргім келді. Осы тәуелсіздік күнінде тұңғыш рет орындалды Ақжауын мемлекеттік камералық оркестрінің орындауында. Құдай қаласа жалпы жұртқа жетер танысып жатады деп ойлаймын. Орайы келгенде дәулескер күйші Сәкен Тұрысбековтың Көкжал күйінің шығу тарихына да тоқталуды жөн көрдік. Көкжал ол мен одинокий волк деп атаған. Ол енді қазіргі қоғам қайраткері елбасының сенімді жағы былай айтқан кезде білікті азаматы ол Иманғали Нұрғалиұлы Тасмағамбетов. Ол енді мен әкім болғандықтан емес, оның осы біздің қазақтың рухани әлеміне деген оның көзқарасы. Президенттің мәдениет орталығының бір қабаты осы Иманғали Нұрғалиұлының жинаған көнеден бұйымдары, ұлттық бұйымдары. Әр азамат сондай болса ғой дейсіз мысалы. Осындай азаматтарға кейде бір аяғын шалып сүріндіргіміз келеді. Сондай бір тұстарда жаныңа ұрған кезде жазылған дүниеме. Адам сезімінің құпия қатпарларының не бір сырын қара домбырамен суреттей білетін дара тұлға Сәкен Тұрысбековтың әрбір жаңа туындысы қашанда тыңдармандар ықыласына лайық. Ольга, сен осы біздің зергерлеріміздің қолынан шыққан қолөнер бұйымдарына қызығасың ба? Иә, мен олардың әдемілігінен қайталанбас сәні мен салтанатынан ләззат аламын. Онда сені қуантып қояйын, қазір Алматыда қолөнер бұйымдарының көрме жәрмеңкесі өтіп жатыр. Ерлан, зергерлердің қолынан шыққан бұйымдарды көрген сайын жүрегімді бір әдемі сезім кернейді. Олардың адамға сыйлар рухани байлығы осылай көрініс табатын шығар. Ольга, біздің әріптестеріміз дәл осы әсерлі көрмені түсіріп қайтқан екен, сюжетімізге назар аударсақ. Алматылық саквояж суретшілер тобы 12 адамнан құралған. Аталмыш топ мүшелері негізінен әуесқой шеберлерден жасақталғандықтан топ құрамы әркез өзгеріп тұрады. Бұл жолы қолөнершілер 23-ші галереяда бас қосты. Әр ай сайын жәрмеңке алаңына айналатын шеберлер үйі көрермен қауымға етене таныс. Мінекей назарларыңызға кезекті көрме жәрмеңкемізді ұсынып отырмыз. Баршаңыз білесіз, біз бұл шараны жиі ұйымдастырамыз. Мұндағы басты мақсат көрермендермен тығыз байланыста болу. Олардың жан дүниесін өз шеберлігімізбен баурап, шығармашылық әлемге бойлата алсақ, еңбегіміздің ақталғанын деп білеміз. Мұндай айтулы шараны өткізу жұмыстары осыдан 3 жыл бұрын басталған. Бүгінде ол дәстүрге айналған. Оны ұйымдастырушылар әр бағытта жұмыс істейді. Біреуі қыштан бұйым қашаса, енді бірі тастардан әшекей тізеді. Топтың тағы бір мүшесі былғарыдан түрлі заттар жасаумен айналысады. Бұдан бөлек шебер кәдімгі бас киімдерге басқаша өң беріп, оны өз қиялындағы өзгеше дүниеге айналдыруға әуес. Менің бұйымдарының басым бөлігін былғары өнімдер құрайды. Әдетте былғары әмиян белдік сөмкі жасауға қолданылса, мен бұл материалдан түрлі әшекейлерді де жасап шығарамын. Сондай ақ күнделікті тұрмыстағы қол жетімді құралдардың көмегімен мерекелік шараларға арналған бас киімдерді дайындаймын. Қызығушылар өте көп, және оларға әрқашан өз тәжірибемді бөлісуге дайынмын. Бірлескен өнер тобының арнайы жұмыс орны жоқ. Әрқайсысы өз шеберханасында сүйікті істерімен шұғылданады. Бұл олардың кейбіреуі үшін бос уақытын арнайтын хоббиі болса, енді біреулерінің ерекше ден қойған күнделікті кәсібі. Бәріне ортақ бір мақсат – көрерменнің көңілінен шығатын құнды дүние жасау. Шеберлер туындыларына төреші қауымның ерекше қызығушылығы туып, еңбектерін бағалап жатса, бұл игі іс болашақта оларды шығармашылық тың идеяларға бастары даусыз.
Құрметті көрермендер, білім және мәдениет телеарнасы алда келе жатқан ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін ұлықтап, оны лайықты атап өтуді насихаттау мақсатында Наурыз жыр ақындар мүшайрасын ұйымдастырып отыр. Ақпан айының басынан бастап, ақындардың Наурызға арнаған өлеңдерін қабылдау жүріп жатыр. Өлеңдеріңізді білім және мәдениет телеарнасының www.bmtv.kz немесе Наурыз жыр 2015 mail.ru электронды поштамызға жолдауларыңызды өтінеміз. Жеңімпаздар білім және мәдениет арнасының арнайы сыйлығымен марапатталады. Шабытына қамшы басқан ақындарымызға сәттілік тілейміз. Ал біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болайық ағайын.